Адам туралы ең қызықты деректер. Бір сәтте әлемде қаншама оқиғалар, үдеріс орын алады. Оның барлығы қаншалықты қарапайым болғанымен, соншалықты күрделі. Адам өзінің мақсат-міндеті бар жер шарына жіберілген пенде баласы. Біз бүгін өмірдегі ең маңызды құндылық, адам туралы ең қызықты деректер топтамасын ұсынамыз. Бірінші, адам қабырғасы бір жыл ішінде 5 миллион рет қозғалыс жасайды. Екінші, адам қаңқасы әр 3 ай сайын өзгеріп отырады. Үш, адам сусыз 2-3 күннен артық өмір сүре алмайды. Төрт, адам ұялып қызарғанда онымен бірге асқазаны да қызарады. Бес, адамға ұйықтап кету үшін орта есеппен 7 минуттай уақыт қажет. Алты, қалада өмір сүретін адам ғұмырының 2 апта уақыты бағдаршам түсінің ауысуын күтуге кетеді. Жеті, кәдімгі адамның көзі 160-қа жуық түстерді ажырата білсе, жаттыққан суретшінің көзі 10 мыңға жуық түс пен реңкті ажырата алады. Сегіз, темекі шегетін адам орта есеппен өмірінің 22 жылын жақсы өмір сүруге болатын уақытын зая кетіреді. Тоғыз, адам көзі 60-80 минуттан кейін қараңғылыққа толық бейімделеді. 10, әйелдер еркектерге қарағанда көзін 2 есе жыпылықтатады. Осымен видео аяқталды, достар. Видео ұнаса, лайктарыңызды баса кетіп, комментарий жазып, арнаға жазылайық. Жазылу білмесеңіздер, төменде «Подписаться» деген қызыл кнопка бар, соны басайық және де қасында қоңыраушаны баса кетейік. Ал енді, достар, сіздерге видео ұнады деген ойдамын. Енді сіздермен болған Әби Kz. Қош, сау болайық, достар.